Қазақ әдебиетін оқытуда олқылық көп. Осылай деп мәлімдеген ғалымдар мен мұғалімдер бүгін Алматыда бас қосты. Республикалық ғылыми-практикалық конференцияға жиналғандар орта білім берудің жаңартылған мазмұны аясында қазақ әдебиетін оқытудың өзекті мәселелерін талқылады. Шараға қатысып қайтқан тілшіміз тарқатсын. Джек Лондонның Мексика ұлы шығармасы 4 сағатқа берілген. Аталған шығармалар осынша көп уақытты қамтитын көлемді туынды екенін бәріміз білеміз. Оларға берілген санын азайту арқылы Махамбет, Абай, Мұқағали шығармаларын оқытсақ деген ұсынысты маған көптеген. Әлемдік білім стандартына толық сай келу жолында жасалынып жатқан реформаларда шек жоқ. Отандық білім саласына соңғы бірнеше жылдан бері сіңіп келе жатқан орта мектептердегі білім берудің жаңартылған мазмұнына көшу мәселесі алғашқы орында тұр. 35 жылдан бері қазақ тілі мен әдебиетінен дәріс беріп жүрген Мейрамгүл Бархатқызының айтуынша, жаңартылған жүйеде мәселе шаш етектен дейді. 5-ші сыныптың деңгейіне қарай ертегілер аңыздар, 6-шы сыныпта ертегілер аңыздарды оқытып келіп, 7-ші, 8-ші класта жыраулар менен тарихи жыр оқыса, осын 9, 10, 11-де классиктерге өтсе, балаға түсіну де, оқу да, қызығу да жеңіл болады. Осы жағы ескерілмей жатыр біздің жалпы қоғамда. Сондықтан балалар сөзі қора аз, ойын жеткізуге жүйелі жеткіз алмайды біздің қоғамдағы. Баланың бойында белгілі бір дағды болса, ол кез келген көркем шығарманы талдауға үйренеді. Бірақ алайда қазір сол жұмыстарды жүргізуде бізде көптеген қиындықтар бар. Сол қиындықтарды шешудің жолын осы семинарда қарастырдық. Мұғалімдердің айтуынша жаңартылған жүйе қазақ тілі мен әдебиетінің сапасын төмендетуге алып келді деген пікірде. Себебі жинақылық жоқ, оқушылар деңгейі ескерілмеген, оқулықтардың сапасы да сын көтермейді. Қалтаның қамын ойлаған кәсіпкерлер дизайн, сапа мәселесіне мән бермейді дейді. Енді ол орындалып бірден жүзеге аспайды әрине. Бірақ ұсыныстарды нақты жеткізу керек белгі орындарға. Мәселе бар, қайта қарайтын жөндер бар, бірақ барлығын жоққа шығару мүмкін емес. Жеткен жерімізден ары қарай жетілдіріп отыруымыз керек. Жалпы оқулық деген, оқу үдерісі деген ол жанды құбылыс. Ол үнемі жетілдіру талап етеді. Бір күннің ішінде, бір жылдың ішінде оны жоғары деңгейге жеткізу мүмкін емес. Конференцияда басқа тілде жүретін мектептердегі қазақ тілі мен әдебиетін пән ретінде қайта қайтару сөз болды. Қатысушылардың басқа да ұсыныстары бір ауыздан мақұлданып, білім және ғылым министрлігіне және басқа да тиісті орындарға жолданатын болды. Қуан Нұрақын, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.